Дәрі-дәрмекті нұсқаулыққа бағынбай қабылдасаңыз, дертіңізге дерт жамап алуыңыз мүмкін. Белгілі бір тәртіп бойынша ішпесеңіз, ол ағзаға кері әсер етеді. Сондықтан оны уақытылы қабылдағаныңыз жөн. Уақытпен пайдалану көбінесе мынау антибиотиктерге тиісті болады. Оның әр дозасы қанда белгілі деңгейде болу керек. Сондықтан ол белгілі деңгейден төмендеп кететін болса, оның әсері азаяды. Сондықтан сол қағиданы сақтау керек. Дәріні кез келген сұйықтықпен ішуден абай болыңыз. Кофе, сүт, шай шырынмен бірге ішкен жағдайда химиялық қоспалармен араласып кетеді. Біз фармацевт Жазира Смат қызымен шырын, сүт, газдалған сусынды дәрілік препаратпен араластырып, тәжірибе жасап көрдік. Мысал үшін мынау біздегі дәрілік зат. Осыны ішіне саламыз және қазір газдалған сусынды құямыз. Біріншіден, бұл жерде байқасаңыздар, мынаның түсі өзгеріп жатыр дәрінің. Екіншіден, бұл жерде газдалған сусын дәрінің ыдырауын тез болдырады. Жылдамдатады. Соған байланысты, міне, көпіршіктен. Иә, соған байланысты дәрі өзінің жаңағы несін қасиетін жоғалтады. Міне. Біз енді көбінесе дәрі қабылдағаннан кейін бір сағат өтпей жатып газдалған сусын ішіп жатамыз. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Біріншіден мынау дәрінің бәрі жоғарыға көтеріліп кетті. Негізі бұл дәрі бізде тұнбасы төменде қалу керек. Өйткені бізге асқазанға қажетті дәрі сол арқылы сіңу керек қой. А бізде газды сусын ішкендіктен дәрі бәрі жоғарыға көтеріліп кетті. Мынау міне бізде антибиотик. Енді осыған қазір шырынды құйып көрейік. Антибиотиктің қалай сіңу процесін болатынын байқаймыз. Бұл жерде антибиотикпенен шырын ішкен кезде бірінші байқайтын нәрсеміз ешқандай процесс жүріп жатқан жоқ. Ол деген сөз мынау сіңу процесін төмендетеді дәріні. Қараңызшы енді міне мына тұста кристалланып жатқан сияқты дәрі бір бөлек. Иә, дәрі бір бөлек. Шырын бір бөлек. Бір біріне мүлдем қосылып тұрған жоқ. Иә. Ол демек дәрінің сіңу жаңағы процесін бұл жерде төмендетеді. Демек дәріні қабылдағаннан кейін қанша уақыттан кейін шырынды ішкен дұрыс? Шырынды ғана емес, негізі дәріні қабылдағаннан кейін газдалған сусын болса да, шырынды болса да, аз дегенде, кем дегенде бір сағат. Тағы да келесі эксперимент жасап көрейік. Мына біздегі капсула түріндегі дәріміз, мына бізде сүт тағамдар. Жаңағы бұл жерде енді ақ болғандықтан түсі дұрыс көрінбей тұр. Десек те дәрілер сүт тағам ішкен кезінде жаңағы шырын сияқты ұзақ уақыт тұрып алып өзінің процесі, жаңағы сіңу процесі төмендейді. Бірақ айтып өтетін жағдай, сүт тағамдарымен арнайы ішілетін дәрілер бар. Олар көбінде гормон дәрілері. Неге? Өйткені сүт тағамы кішкене біздің асқазанымызды қорғайды, сондықтан ішкен гормондары асқазанға кері әсер бермейді. Эксперименттен көргеніңіздей, ішкі ағзаңызда да дәл осындай реакция жүреді. Дәріні сумен араластырғанда қалай болар екен? Жаңағы газдалған сусынға салынған бұл таблетка. Сол дәрі. Қандай реакция жүреді? Айырмашылығы жаңағы бізде біз көрдік газдалған сусында ол жоғары қарай көтеріліп кетті дәрінің бәрі. Демек ол асқазанда да солай болуы мүмкін. Ал мына жерде ыдырау процесі сондай болғанменен, бірақ бұның көрдіңіз бе төменде жатыр. Демек ол асқазан арқылы и төменге түсіп 12 келешекте жақсы сіңу болады деген сөз. Өте баяу жүріп жатыр. Баяу жүріп жатыр. Және орнынан қозғалған жоқ дәрі. Жоғары қарай көтерілген жоқ. Яғни сіңімді. Сіңімді. Егер нұсқаулықта дәріні тамақпен бірге ішу керектігі жазылса, асыңыздың құрамына мән беріңіз. Дәрі ішерде грейпфрут жеуге, шырынын ішуге мүлдем болмайды. Себебі тропикалық жемістен уланып қалуыңыз мүмкін дейді мамандар.